Жас ұлғайған сайын күйзеліс пен дұрыс емес тамақтанудың салдарынан асқазандағы қышқыл азая бастайды. Соның кесірінен тағам, әсіресе ет пен ақуыздар, толық қорытылмайды. Адамның іші ісінеді, ауырлық сезіледі, тамақтан соң жайсыздық пайда болады. Асқазандағы қышқыл жеткіліксіз болса, тағам дұрыс ыдырамайды, ал кальций, магний, темір, мырыш сияқты маңызды минералдар толық сіңбейді. Бұның бәрі уақыт өте келе әлсіздікке, шаршауға, тіпті иммунитеттің төмендеуіне әкеледі. Сонымен қатар қышқыл жеткіліксіз болғанда өт те дұрыс бөлінбейді. Ал өт – бауырдан шыққан ең маңызды сұйықтықтардың бірі. Ол майлы тағамды қорытуға көмектеседі және ішектің дұрыс жұмыс істеуіне әсер етеді. Осындай жағдайда алма сірке суы асқазандағы ортаны жұмсақ түрде қышқылдандырып, ас қорытуды жеңілдетуге көмектеседі. Ол тағамның дұрыс қорытуына, минералдардың жақсы сіңуіне және өттің бөлінуіне қолдау көрсетеді.